Саламатсыздар ма, достар, қазақ елі. Бүгін Сайын Шапағат әділеттіліктің үлгісі болған Сайын Шапағат ағамыздың ауылындамын мен. Осындағы тұрғындардың барлығы өздерінің бірнеше жерге арызданғандығын, газға байланысты, газ өтпей жатқандығын айтып хабарласқан болатын. Сол ауылдамыз. Сіз айтып өтсеңіз. Аты жөніңізді? Алтыншы квартал тұрғынымыз. Менің өзім тұрып жатқаныма 2-3 жылдан кетті. Жалпы газ тартылады дегеніне көп жыл болды, бірақ әлі тартылған газ жоқ. Тоқ былтыр келді. Су тартып жатырық дейді, жыл басынан бері тартып жатыр, әлі біткен су да жоқ. Қай жерлерге арыздандыңыздар? Біздер былтыр осы Түпқараған Сайын Шапағат ауылының әкіміне арыздандық. Одан кейін Түпқарағанға барып Асауыпқа арызданып алдына бардық, одан Нұр Отанға бардық, бірақ бәрінің жауабы бір, ешқандай болады деп, бірақ келіп жатқан газ жоқ, құр уәдеменен шығарып салады. Сол хаттарыңызға нақты қандай жауап берілді? Себебі не дейді, газ өткізіліп жүргізілмей тұрғанның себебі? Біздің мына 6-шы кварталға тартылатын ақшаның суммасы үлкен болғандықтан Астанадан бөліну керек ақша деп бірінші айтқанда, артынан ақшасы бөлінді бастаймыз деп. Бірақ жыл бойына отырдық, басталған газда жоқ, іштемеде жоқ. Міне қыса аяғы келді, енді тағы қалық, тағы былтырғы көрген күндерін көреді. 150-200 мың жаңағы тоққа төлеп, тоқпен жылды отырды. Жаңа бір сөздеріңізді айттыңыздар ғой. Ауыл әкімі ма, аудан әкімінің мәлімдеуінше бұрын ақша бөлінген. Солай ғой. Бізге кім, қай әкім айтты? Асауыпқа бардық біз. Одан кейін асау ауысып кетті. Жоқ, сол кісі айтты ма, қанша ақша бөлінді бұрын дейді? Жартысы бөлінді деді, бастап тартамыз деді, осы 2000... Қанша, нақты суммасын айтты деді, айтып едіңіздер ғой жаңа? Жалпы общий бөлінген сумма 2 миллиард 600 миллионды бізге қолымызға қағазбен көрсетті. Сол газдың, менің энергетика несінің представителдері келіп, бәрі бірігіп отырып бізге, осы келесі жылдан бастап сізге газ беріледі, уәде беріп жіберді. Сонымен? Келгеннен кейін бізге ешқандай іштеңе басталмағасын Нұр Отанға барды. Нұр Отанда да жауап сондай. Енді сіздердің мақсаттарыңыз қандай? Ендігі? Тағы арызданасыздар ма солай әлде? Енді қыста газсыз отыру бұл жерде мүмкін емес, арызданамыз. Не деп арызданасыздар? Арызданғанда енді газ беру, газ сұраймыз, бізге ештеңенің газ жоқ, газ сұраймыз. Су тартып жатыр, бізге тіпті судан бұрын газ керек. Арзан, тағы арзан бастайсыздар. Жаңа айтып жатыр едіңіздер ғой, наразылық акциясына шығамыз деген сәт. Шығамыз наразылық акциясына да. Бәріне де қолымыздан қай не келіп соң бәрін істейміз енді. Қалған жерде. Денсаулығы жоқ, әкімшілік жақсы біледі оны. Мен енді жаңа 100-150 мыңды төлей алмаймын, ешқандай да тоққа. Сол үшін сол газды құрып берсін деп келіп отырмын. Наразылық акциясына қашан шығу жоспарыңызда бар? Біздер 13-не шығамыз. 13-не? Иә, 13-не. 13-ші қай күні? Субота, воскресенье. Воскресенье. Сіздер де сол газ мәселесімен келіп тұрсыздар, солай ма? Газ мәселесімен. Аха. Барлықтарыңыз. Жақсы, қазір әкіммен кездесеміз. Әр кезде 40 күнде өтетін заттар. Сметаға бірдеңе дегенде. Просто біздің жанайқайымызды бірігіп бар ғой, сіз мысалы облыс әкіміне бізге бүйтіп сөйтіп деп ұсыныс берсеңіз. Біз қашан бұлаңнан дәрдектеп жүреміз? Мен қолқосам қазір ғой. Жеткізуге дайын, одан қашпаймын мен. Ал енді қара, мен қолқосам құрсам қыстайда 100-160 мыңға шықты. Былтырда қатты салқын болғаны, ағаш отын менде көмектестіген любой жерде ускоренный деген болады, мысалы тез-тезтіп жылдап сөйтіп жасауға болмай ма мысалы? Біз Францияға компания любой бір мемлекетті бір затты істейді ғой, бір затты тапсырыс береді, мұны маған жылдам керек деген зат тұрады. Любой ол бәрі мемлекетте бар сондай система. Тездетіп бұрыр, не қолға болмайды, мысалы ұсыныс жасап, сіз әмжаққа жасадыңыз ұсыныс дұрыс па, аудан әкіміне ары қарай бәрінің бюджет бөлінбей жатыр дейсіз. Мұны ускоренный деген кезде уже мүмкін жылдам бөлінетін шығар, сондай да бар болады ғой. Сосын әрі бір сұрақ қояйын тағы.
Бұл мысалы біз газ дегенде мынаны өз заңдылығы менен түгел жүргізу, өткізу үлкен қаржы, үлкен не керек деп айтып отырмыз ғой. Бізде мысалы үйіміздің артынан да алдынан да газ жүреді. Оны бермейміз деп үш жақта. Неге мысалы халықтың жағдайы үшін неге содан бір қырқышы қойып жіберді мысалы? Сол маңайда тұрып отқан мысалы 90 үйге неге бір газ беріп, временный тартуға болады ғой? Мына жердегі 5-ші бар, 4-ші бар, временный газовый линиямен тұрды. Өзіміз білесіз, біз әлі тұрып отқандар бар. Сонда ана жердегі ана высокий давление трасса, мен оны жақсы білемін прекрасно. Аэропортында трасса бар, мына заводта трасса бар, портында трасса бар. Одан 90 үй алғанда одан азайып көбеймейді шынына қалғанда. Оны бастап жасау үшін проблема болып кетеді деп отырсыздар да? Енді оны айтып отырған дұрыс та. Енді қасыңыздан линия өтіп жатыр, зауытқа оралған линия бар ар жағында. Енді біздің проект бойынша жұмыс жасауымыз керек, проект бойынша қойып қоймыз. Ауызша айтып отырғанда оңай, бәрі ана жерден тартып алуға бола ма, әркім өзіміз тартып аламыз. Бірақ бәрі соны келе бергенде. Жоқ, енді ол проектті 5 жылдан бері орындалған жоқ қой? Әр үйге мысалы газын қосып беру үшін мысалы 25 метрдей көлемде қаншама ақша салды. Ал ол ар жақта 300 метр жерде тұрған газдың линиялары ол ертең күні мысалы газ аймақпен жасалған кезде ол көп ақша шығуы мүмкін, оны көтере алмайды деп ойлаймын. Ондай заңсыз ақшаны бюджеттен бөле алмайды болу керек. Біз тек қана проект бойынша жасаймыз керек. Тоқтаңыз, олар мысалы Ақтау газ бар, газ аймақ бар мысалы, аннан холодный резка жасап кірпішін қойып берсе, мысалы мына жердегі халықтың бәрі өздері мысалы үйлік тұрғыларын түгел алып келді де мысалы временный линиясын тарттырды да мысалы ол мысалы сөздің шынына қалғанда шетпе ауылында мысалы шетпе ауылында мына бүткіл совхоздан тұрба жиналып тұр. Бәленбай мың метр километр тұрба ауылдан жиналады, орнына пластик тартып тұр, пожалуйста мысалы. Соның сұрақтылығы әр жерде қандай бар, не бар, мысалы возможность бар ана жерден тұрба. Мына 6-шы кварталдың ішіне түгел газдар тола жүрді, бірімен елін жатар тола. Оны түгел совхоздан жинап деп сөз жүрген жинап қой. Мен түгел барып көріп жүрмін да, тау болып жинап отырып тұрға керек болды, новый тұрба. Мысалы соларды аудан әкіміне шығып, облыс әкіміне шығып, шетпенің ауданының әкіміне шығып сұрап алып, мысалы халықты мысалы зарлатып жылата бермей, мысалы бір газбенен қамтамасыз етуге болады ғой бірімен. Бұл газдың линиясы 2 миллиард 600 миллион бөлім, оны тартамын дегенше біз әлі 3 жыл жылаймыз. Мен оны прекрасно білемін. 3 жыл жылаймыз әлі. 3 жыл жылағанда бұл үй жылынбайды. Тоқты қоса бересің, қоса бересің, жүз алпыс мың теңге тоққа тағы береміз ай сайын. Ол жүз алпыс мың төлемесең қиып жатыр. Ана күнгі үйдің мысалы бүткіл холодильникті қапырады. Енді бұрын біздің коммуналдық қызмет мекемесінің балансында болды ғой, негізі тоқты жинау. Қазір Маңғыстау жарық мекемесіне мұрек кетіп жатыр. Барып кетіп жатыр. Жоқ, енді сізге мен түсінемін, бағанамын да, оның бәрі облыс әкіміне бағынады ғой. Бағынады, түгел бағынады, бағынбай ешқайда кетпейді. Облыс әкімі біздің мекемесі. Онда сіз облыс әкіміне кіруге ықпал етіңіз. Облыс әкімі, иә, осы тұрғындардың барлығын облыс. Жалпы енді бұған дейінгі айтылып келе жатқан мәселе, менің сіздің мәселеңіз аудандық деңгейде бірге де барып ешқандай ештеңе шығарылған жоқ. Ха? Бізге бірге де бардық, бірге де барып облыс әкіміне ма? Нәтиже шығарған жоқ. Мен бұл жерде айта алмаймын, ғабиден қолдан келген көмек сұраймын. Онда президент, елдің президентінен көмек сұрайық. Жаңа екеуін жан жаққа жеткізуге сіздер тырыссаңыз деп. Елбасына көмек сұрау керек. Сіздердің сандар, біз мысалы түгел жинап беруге болады, мына жерде оны айқай болып кетеді. Енді барлық сіздердің мәселелеріңізді мен жеткізуге бар еңбегімді салайын. Оған дейін де айтып жатқан мәселе. Жоқ, енді ғабиден бірде да егер де заң жүзінде мына 6-шы кварталға биыл келесі жылы газ тартылмайтын болса, биыл именно осы жылда бізге ана трастан газ тартып беруге не беріңізші? Біз тұрбалай болсын, материалда өз әркім өзінің тұрғанын көмектесеміз, оған не жоқ. Светке келіп отырған 160 мыңға тұрба алғанымызда не болады мысалы? Бір айдың көп болса светке төлемейсіз, 160 мыңға. Енді жаңағы сіздерге енді сөздің басында айтып өттім ғой, жалпы енді келер жылы жұмыс басталады деп отырмын. Жоқ, бұларға бір күні қиын болып отыр ғой. Ғабиден, сіз онда келесі жылға дейін халықпен бірге тұрыңыз. Мына су бар ғой, жылдың басында бастап жүрген жүрістерін көрдіңіз ғой. Бір күн тұрған су бар, 5 күнде барып машина үйдің алдында, 5 күнде барып ауыз, 5 күнде не болды? Бір күн салата, 5 күнде барып трактор ұзын.
Маскасы жоқ, бірдеңе жоқ, жүрді жоқ. Мен айттым, үйімнің алдын қазбайсыңдар деп. Қазасың ба, тұрмасың ба, көріп кетесің. Мен енді жан-жанды кредит дейсі жоқ, мен алдын қазбайсыңдар қайда барамын деп. Мен мына үйімнің алдын қазбайсыңдар.